Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жұмыс сапарымен Батыс Қазақстан облысына барды. Президент облыс орталығы Орал қаласында жұртшылықпен кездесіп, кейін бірнеше әлеуметтік нысандарды аралады. Әріптесім Гүлжан Марқабаева әңгімелейді. Еліміздің батыс қақпасы Батыс Қазақстан облысы Ресей Федерациясының 5 бірдей облысымен шектеседі. Сонысымен де стратегиялық маңызды аймақ. Жері кең әрі қойнауы бай, әлемдегі ең ірі мұнай кенішінің бірі Қарашығанақ осы Орал өңірінде орналасқан. Елде өндірілетін мұнайдың 14%, ал көгілдір газдың 36% осы өңірге тиесілі. Бұл президент Қасым Жомарт Тоқаевтың облысқа жасаған алғашқы жұмыс сапары. Мемлекет басшысы өз сапарын жұртшылықпен кездесуден бастады. Елбасы Батыс Қазақстан облысына әр қашан айрықша назар аударып келгенін сіздер жақсы білесіздер. Орал батысқа шығатын басты қақпа. Сондықтан өңірді жан жақты қолдау жалғаса береді. Жалпы облыстың географиялық жағдайы өте қолайлы, табиғи байлығы мол, өндірістік әлеуеті зор. Бүгінде Ақжайық жері қарқынды дамып келе жатқан өңір. Жақында облыс әкімін қабылдадым. Өңірдің тыныш-тіршілігінен хабардармын. Соңғы уақытта облыста көптеген оң өзгерістер болды. Жаңа бастамалар іске қосылды. Бұл облыс әкімі Көлгенов Алтай Сейдірұлының жұмысының нәтижесі. Батыс облысын 3 жылдай басқарып отырған Алтай Көлгенов облыс әкімдері арасындағы ең жасы жас болса да жайықтың жайын баптап отырған басшы. Облыста осы жылдың қаңтар-наурыз айларында 605 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Бүгін президент облыс басшылығына қосымша міндеттер жүктеді, соның бірі инвестиция тарту. Западно-Казахстанская область. Батыс Қазақстан облысы инвестициялық тартымды аймақ болу керек. Бұл міндет бүкіл мемлекетке қатысты. Себебі шетелдік инвестиция тарту стратегиялық мақсат. Мен жақында әкімдермен, министрлермен жиналыс өткіздім. Айтқаным, облыс басшылары мен министрлерге жүктелген тапсырмалардың тізімінде бірінші инвестиция тарту тұр. Инвестициясыз бірде бір ел әрі қарай көтеріле алмайды. Үкіметке келсек, олар облысқа жан-жақты қолдау көрсететін болады. Сондықтан мен әкімге Орал қаласында индустриалды аймақ құрылысын жеделдетуді тапсырамын. Президент жүктеген екінші міндет ауыл шаруашылығы кешенін дамыту, өңірде қой етін экспорты 3,5 есеге, сиыр етін жөнелту 21%-ке артқан. Дегенмен бұл салада еңбек өнімділігі тым төмен. Есесіне батыста бизнеске бет бұрып жатқандар көп. 2019 жылғы 1 сәуірдегі статистика бойынша өңірде 41300 шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 8,15%-ке көп. Бұл салада 113 мыңнан астам азамат нәпақасын тауып отыр. Драйвер региональной экономики. Өңір экономикасын драйвері табысты кәсіпкерлік ауқымын кеңейту. Әзірге бизнестің дамуы өңірде біркелкі емес. Шағын және орта бизнестің 90%-дан астамы. Сонда қамтылған халықтың 80%-ы Орал қаласы мен Бөрлі ауданына тиесілі. Неліктен өзге аудандардың әкімдері шағын бизнестің дамуын өздерінде ынталандырмайды? Бұл сұрақ. Тұрғындар мемлекет беретін мүмкіндіктер туралы біле ме? Бұл таяу уақытта жауап берілуі тиіс басқа сауал. Әкімдікке тұрғындарды кәсіпкерлік бағдарламасына көбірек тартып, тұрғындарды бизнес негіздеріне оқытып, шағын несие беруді кеңейтуі керек. Әкімдік ел бойынша шағын және орта бизнеске беретін жаңа мүмкіндіктерді пайдалануы тиіс. Қолжетімді тұрғын үй, сапалы ауызсу, тегіс жол, қарапайым қазақстандықтардың өмірін жайлатудың негізгі факторлары осы. Мұндағы ауылдағы ағайынның тек 45% ғана орталықтандырылған су ішеді. Президент бүгін бұл мәселені түбегейлі шешуді тапсырды. Бесінші міндет – бірінші класты инфрақұрылым жасақтау. Өзекті мәселенің бірі жол. 70%-ның жайы мәз емес. Бұл үлкен проблема. Мұндай жағдайда сын көтермейді деп санаймын. Бұл азаматтардың тек күнделікті өміріне ғана кері әсер етіп қоймай, өңірдің экспорттық транзиттік әлеуетін де төмендетеді. Қазір Орынбор трассасы мен Қасталовқа, Жәнібек, Бөкей ордасы секілді үш оңтүстік ауданда жолды қайта жаңғырту жұмыстары жүріп жатқанын білем. Үкімет пен әкімдікке бұл жұмыстарды 2021 жылдың соңына дейін аяқтау тапсырамын. Аталған мәселе менің жеке бақылауымда болады. Алғашқы жүздесу айтылатын мәселеде қордаланып қалғандай, мемлекет басшысы бүгін айтқан пәрмен тапсырмалар жергілікті жұртшылықты бір серпілтіп тастады. Біздерде түйткілді мәселе, өзекті мәселе, жол мәселесі. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, өткен жылы елбасы жол мәселесіне, жол құрылысына тоқталып,
әсіресе Шалғайдағы Бөкей Ордасы ауданы, Жәнбек ауданы, Қазталовка аудандарына қатқыл табанды жол тарту мәселесін үкіметке тапсырған болатын. Біздің қуанышымызда шек болған жоқ. Президент қарапайым қазақстандықтардың еңбегін бағалау туралы жиі айтады. Игі дәстүр Батыс Қазақстан жерінде де жалғасын тапты. Облыстың дамуына үлес қосқан бірқатар азаматқа президенттің алғыс хаты табысталды. Биыл облыстың денсаулық сақтау саласына 4,2 миллиард теңге бөлінген. Осы жылдың қаңтар-наурыз айларында ана өлімінің бірде бір фактісі тіркелген жоқ. Бұл өңірде денсаулық саласына бөлінген көңілдің көптігін аңғартса керек. Сөзімізді растайтын тағы бір нысанға бүгін президент арнайы барды. Медициналық орталық биылғы жылдың басында іске қосылды. Ашылғаннан бері 400 адам қабылдадық, соны 20% балалар. Инвалид балаларды қабылдай аламыз. Осындай техника былай айтқанда Астанада, Алматыда жоқ деп айта аламын. Бағалары 3D аппараттың өзі 500 мың доллар болады. Орал трансформаторлар зауыты мемлекет басшысы қуатты трансформаторлар жасау процесімен танысып, зауыттың дайын өнімдерін көрді. Зауыттың жобалық қуаты жылына 10 мың трансформатор шығаруға есептелген. Өнімінің 95%-ін көрші Ресейге экспорттап отыр. Кәсіпорында 600 адам еңбек етеді. Бұл әзірге зауыт басшылығы жақын арада 2 миллиард теңгенің инвестициясын тартуға талпынып отыр. Ал ол өнім қуатын 1,5 есеге арттыруға мүмкіндік береді. Демек жаңа жұмыс орындары ашылады деген сөз. Осы жерде президентке қарапайым заттар экономикасының құратын жобалар таныс. Өзіміздің фабрикаларына салып, себебі балаларға өзіміздің киімді жасайды. Я помню, здесь же была одна фабрика. Да, енді ол енді тоқтап қазір енді қайтадан жаңа инвестор бар осында салады. Біз енді өндіріс орындары бар, мынау бұрын шеттен сатып алатын, қазір өзімізде. Биыл білім беру саласына 64,5 миллиард теңге бөлінген. Өңірде 36 техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары бар. Соның бірі бүгін президент басқан Орал ақпараттық технологиялар колледжі. Бұл жерде мемлекет басшысына IT орталықтың жұмыс таныстырылды. Бұл Мағжан Қыстаубаев. Ол қазақтың қарадомалақ балаларынан IT технологияда айдарынан желесетін мамандарды әзірлеп шығуға болатынына шүбәсіз сенеді. Темір-терсек деп айтам, негізі модельдер, прототиптер, балалар соны осында жаса үйренеді. Әрине ол бір инновациялық ештемесі жоқ, бірақ та осында біздің адамдар, студенттер өздері жасап жатыр. Кім біледі, бүгін соны жасайды, мүмкін 2 жылдан кейін өздері ертең Tesla-ға ма, болмаса SpaceX-ға ма арналған әдейі бір патенттік әдемі затты ойлап табатын болады. Осы жерде президентке Санды Қазақстан бағдарламасы аясында облыста жүзеге асып жатқан жобалар таныстырылды. Өңір басшылығы Оралды ақылды әрі халық үшін ыңғайлы қалаға айналдыруға кірісіп жатыр. И проект Норис в лице Акимата области наблюдает за ходом реализации данного проекта уже в онлайн-режиме. Қасым Жомарт Тоқаевтың батысқа жасаған сапары бүгін аяқталды. Президент жүктеген міндеттер батыстағылар жүзеге асарын уақыт көрсетеді. Батыс Қазақстан облысы еліміздегі елеулі өңірлердің бірі. Негізгі себебі шекарада тұр, яғни геосаяси салмағы басым. Сондықтан бұл аймақтың экономикасы қуатты, әлеуметі мығым, ал руханиятының бай болмағы керек. Бүгін президент облыстағы оң өзгерістерді бағалады, кем-кетігін меңзеді. Тұтас алғанда батыс қақпа берік тұр деп сеніме айтуға болады. Жомарт Қабаев, Айдос Меделбеков, Асхат Әзіретханов, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24, Батыс Қазақстан облысынан.